выступает Институт истории и науки имени Валиханова на тему «Национальная история в новых исследованиях». Позвольте представить наших участников. Ханбетов Махмутулла Акжанов, директор Института истории и науки имени Чулпана Валиханова, доктор исторических наук, профессор, член-корреспондент Академии наук РК. А также Бауыржан Жахов, главный редактор Казанской энциклопедии, доктор филологических наук, профессор, член-корреспондент Академии наук. Пожалуйста, Абдан, здравствуйте. Құрметті қонақтар, құрметті әріптестер, бүгін ұлттық тарихтың жаңаша зерделенуіне байланысты шыққан кітаптардың тұсауы түрін түсіктеп отырмыз, келгендеріңізге рахмет. Бірақ бір өкініштісі Рустам Ахабров сапа жетпес сабауып келген. Ол пресс-клуб без прессы получается у нас. Ни телевидение, ни радио, ни газеты нету. Мы получается арендовать как-то вот это помещение. Өте өкінішті болғанын айтамыз. Бұл енді пресс-клубтың басшылығының қателігі деп ойлаймын. Біз бұларға сіздерге сендік, ал қарамасақ өзімізге өзіміз жинап жатырмыз. Біз егер ғылым академиясын өткізгенде одан 10 есе жақсы өткізетін осындай пресс-клубтың күнәсінен біз жетіміздің тойын жасап жатырмыз. Өте өкініп отырмыз. Ал енді сіздердің назарларыңызға тарих этнологиясы шығарған он кітаптың кітаптар көне дәуірде бүгінгі күнге дейінгі аралықты қамтиды. Көне дәуірден Ахмет Тоқтабайдың қазақ талшы жайлы кітабы, мына кітап сіздер жақсы білесіздер. Қазақ талшы дейді, казахская борзая талшы дейді. Бұл үш тілде шыққан кітап, қазақша, орысша, ағылшынша. Бұнда талшының тарихы осыдан 4000 жыл бұрын басталғанын Ахмет Тоқтабай өзі дәлелдеп отыр. Яғни талшының отаны араб елі екенінде осы жерде жазба деректермен, археологиялық деректермен алдыға тартып отыр. Ал ең соңында кітабымыз ол қасымбектің өскеменді қарындасымыздың кітабы тәуелсіздік қазақстанның көші қоны деп аталады. Тәуелсіздік қазақстанның көші қоны деп аталады. Ал бұның аралығындағы орта ғасырлар тарихынан қанат өскенбайдың өте мазмұнды кітабы «Восточный дашты Кыпчак», Тұрынатын начальник этнация бекетін қаттады кітап, бұл қазан қаласын жақып көрді. Жалпы қазақ кітаптары революцияға дейінде қазан қаласын жақып көрді болатын, мұны сол дәстүр қанат өскенбайдың мына кітабымен жалғасы жақсы деп ойлаймын. Қатар бауырларымыз біздің осы ғалымымыздың зерттеуінен қолдау көрсетіп, өздері басып шығарып берді. Біз бұл жерде жаңа дәуірдің тарихына арналған кітаптарымыз бар. Ол биыл Ғалиев ағамыздың «Барбар қазақстанның ұлттық-дүнгасына шествие» дейді 1635-1728 жылдар. Бұл кітап мектепке мұғалімдерге өте қажетті кітап, өйткені республикалық сараптау комиссиясының мүшесі ретінде бұл кітапты біз таңдағанымызда өте жоғары пікірлер айтылды. Бұл кітап енді мұғалімдердің қолынан түспейтін бір оқулықтар деп отырмыз. Алаш қозғалысына байланысты шыққан еңбектер бар ол. Мына Райымжан Мәрсековтің «Қазақ қайда бара жатыр» деген еңбектердің жинағы мұны құрастырған Светлана Өдепқызы Смағұлова біздің институттың директорының орынбасары, оның докторы, профессор қызымыз. Бұл Райымжан Мәрсеков тағдыры өте күрделі. Қазақстанда бастап, Қытайда тұтқындалды 38 жылы. Депрессия тұсында қайда қазарып тапты, оны ішім айта алмайды. Біреулері Қытайда дейді, біреулері Қазақстанға келіп ақты дейді. Мен осы кісі Қытайда Құлжада тұрғанда, осы кісімен үйде тұрған бір мектепі оқушы. Кейін ақсақалды болды, сол кісімен кездестім. Мектепті оқып жүретін дейді, бұл кісі бізге сабақ берді дейді. Бүгіні келіп жатсам дейді, көршіден мектептен шығып. Мына енді мәселе келіп жатыр дейді, артында төрт адам дейді. Мен жақындай бермедім, маған кетті дейді. Түсіндім де кетіп қалдым дейді, сөйтсем ұстау керек екен дейді. Құлжада Қытайда ұстауға. Ал енді қайда қазақтар тұрушы мен айтамын дейді. Бұл жерде біздің енді шығыс түркістанға байланысты кітап әрімғазыөгіртін ағамыздың кітабы шығыс түркістан халықтарының қазақ дәуір әдебиеті дейді. Бұнда қазақ ұйғыр әдебиетіне байланысты кейбір мәліметтер бар. Бұл үлкен осындай осындай кітап шығарды. Екінші кітабы міне тақым. Бұл біздің ағамыздың
әдеби шығармалары. Ал тарих институты тек қана тарихпен емес, әдебиетпен де айналысатын осыдан көріп отырсыңыздар болады. Ал енді мұның бұл жерде жаңағы асылбековті Ниязхановтың кітабы тәуелсіз Қазақстан халқының көші-қон дейді 1991-2010 арасы. Біздің жас ғалымымыз Нұржан Жетпісбай биыл әдеби тілдегі толған кітап шығарды, азаттық үшін күрескен әулеттер деп аталады. Бұл батыс өңіріндегі әйтеп Бөкенбай батырдың ұрпақтары тағы басқалардың азаттық үшін күресі. Ондай әулеттер бар. Әйтеп Абылай ханның әулеті азаттық үшін күресіп өтті. Кенесары да, Шоқан да азаттық үшін күресіп өтті. Міне осының батыс өңіріндегі көрінісін Нұржан Жетпісбай үлкен келісті кітаптарында жариялап отыр. Біздің жаңа алаш зиялы дедік, оның ішінде біз мен ағамыздың тағы бір кітабы бар, ұлттық әдебиеттің кітабы болды, бұлардың орысша шықты, книга разбудившая народ дейді, қазір қазақша аударып ұлттық әдебиеттің кітабы бар, Міржақып Дулатовтың Оян қазақ шығармасына байланысты, мен сол заманда тұтас тарихи панорама ретінде көрсетті. Авторлар осында отыр. Қазір бізде жаңадан қалыптасып келе жатқан тарихи өнім саласы бар, оның ескерткіш таны деп атаймыз. Памятник табиғи бұл жаңа бағыттың негізін қалаушы Серік Ескендірұлы Әжіғали. Әжіғалидің басшылығымен 2011-2012 жылы Атырауда батыс қазақ Ақтөбеде екі симпозиум өтті. Қазақ ескерткіштері мәселелерінің симпозиум материалдары. Бұл тарих ғылымында жаңа бір бағыт, жаңа бір сала. Осыны біздің үстіміздің бөлім еңбекшісі тарих доктор профессор Серік Әжіғалиұлы мені қазір деректеп, негіздеп өмірге әкелді. Бұл тарих ғылымының үлкен табысының бірі. Енді ғылымның мәнегі, ғылымның моторы, ол ғылым теориясы мен методологиясы осы бағытта заттар мәжитов исторический наука Казахстана современное состояние и тенденция развития деген теория методологиялық бағыттары мазмұндағы кітабы жариялады. Бұл кітаптың негізгі қағидалары кезінде Мәскеуде де шетелде де жарияланған, Қазақстанда да жарияланған. Бұл Саттар Бабылұлының соңғы бір әдеби табысы деп біз бағалап отырмыз. Демек отан тарихы, этнология, ескерткіштану, теория методология сияқты тұлғатану, тарихи демография 6-7 бағытты қамтыған еңбектер биыл біздің институтымызға келді. Тарих ғылымында бір кем дегенде 15 бағыт бар. Соның 6-7 бағытты біздің институттың еңбектері арқылы толығып, жаңғырып, биіктері көтеріп келеді. Біз осыны бүгін айтсақ деп едік. Енді кейін авторларға да бір-екі авторға сөз береміз. Олар тарқап айтар. Қысқаша түйін десек, сіздердің келген ниеттеріңізге рахмет. Осы кітаптарымыздың ғұмыры ұзақ болсын. Кітап жарыққа шыққанша автордың қол жазбасы. Жарыққа шыққаннан кейін ол халықтың игілігі. Ол халықтың игілігін айналып, халқымыздың тарихи санасын қалыптастырып, ол азаттығымызды дәйектесін, бекітсін, нығайтсын деген тілекпен мен сөзімді доғарсам деп тұрмын. Рахмет. Құрметті мынау зиялы қауым, әріптестер, журналистер, бүгінгі мынау өткізіліп отырған тұсаукесер рәсімін өздеріңіз байқап отырсыздар. Шоқан Шұлғысұлы Уәлиханов атындағы еліміздің бірден бір тарих және этнология институтының сол ұжымның атқарған жұмыстарын байқап отырсыздар. Хангелді Махмұтұлы жаңа сол институттың ғалымдарының биылғы жылы шығарған біраз кітаптарын сіздерге таныстырды. Біздің де қуанышты, сүйінішті хабарларымыз бар сіздерге айтатын. Ол енді жалпы Қазақстанға осы біздің 30 түстен шыққан сөз 30 жыл елге тарайды дейді. Сондықтан бүгінгі біздің үлкен бір қуанышты, сүйінішті хабарымыз ол қазақтың бас тарихшысы десек болады Қазақстан Республикасы ұлттық ғылым академиясының академигі. Қазақстанның ғылымына еңбек сіңірген қайраткер Шоқан Уәлиханов атындағы сыйлықтың лауреаты, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты, Қазақстан Республикасы президентінің бейбітшілік және ұлтаралық
келісім сыйлығының лауреаты Манаш Қазақұлы Қожыбаевтың 7 томдық таңдамалы шығармалардың жинағын оқырманға ұсынып отырмыз. Бұл негізінен мына тарих институтымен бірлесіп осы бүгін сіздерге таныстырып отыру себебіміздің басты себебі мына Шоқан Уәлиханұлы атындағы тарих және этнология институтының ұсынысымен Манаш ағамыздың кітаптары мәдениет және ақпарат министрлігінің ақпарат және мұрағат комитетінің мемлекеттік тапсырыс есебінен қаржыландырумен шығарылып отырған 7 томдық. Мынау назарларыңызға мен ұсынып отырмыз. Осы жерде тағы бірнеше даналарын алып келдік. Манаш ағамыздың қазақ тарихына, қазақтың ғылымына сіңірген еңбегін осында тарихшы қауым отыр, жақсы біледі. Осында Манаш ағамыздың жары Сара Пшембаева апай отыр. Мұның алдыңғы қатарда. Сонымен қатар Манаш Қалашұлының інісі, туған інісі Қазақстан журналистика академиясының президенті, тарих ғылымдарының докторы профессор Сағынбай Қабашұлы Қозыбаев қатысып отыр осы залда. Манаш ағамыздың ұлы Ілиястың, сосын Сара апайдың еңбегі орасан зор болды. Осы мынау газет журналдардың бетінде шыққан Манаш ағайдың мақалаларына әр жерде жасаған тарихи баяндамалары түгелдей қамтылып осы 7 томдықтың ішінде жарық көріп отыр. Алғашқы томда майдангер студенттер ақтаңдатар ақиқат деген кітаптары жинақталып берілді. Екінші, үшінші томда тәуелсіздік жылдарында ғалымның жазып қалдырған зерттеу туындысы «Тарих зердесі» деген үлкен монографиялық еңбегі екінші, үшінші томдарда енгізілген. Төртінші томда «Өркениет және ұлт» деген кітабы жинақталып отыр. 5-ші, 6-шы томдарда газет журналдарда әр жылдарда жарық көрген мақалалары, радиодан сөйлеген сөздері, сұхбаттары, жеке тұлғалар туралы пікірлері мен мақалалары беріліп отыр. 7-ші томда аса ірі тарихшы ғалымымыздың замандастары туралы жан-жақты пікірлері келтірілген. 7 томдық шығармаларды шығарған кезде біздің байқағанымыз осында кітаптың редакторы Нұржан Керейұлы Мауыт осы залда қатысып отыр. Манаш ағайдың жалпы қараған кезімізде қазақ тарихына қатысты қамтымаған дейді тақырыбы жоқ екендігіне көз жеткіздік. Сонау ерте замандардағы ежелгі заман қазақ тарихынан бастап тәуелсіздік кезеңіндегі бұрын мынау 20-шы ғасырдағы ақтаңдақтар ақиқаты туралы да көптеген құнды ғылыми зерттеулері енгізілді. Мысалы кейбір мақалаларының аттарын атап өтсек: Голошекин және Қазақстан, Сталин және Қазақстан, Хрущев және Қазақстан, Брежнев және Қазақстан, Тар қолын Шешенстаннан деген сияқты мақалаларының өзінің атынан көрініп тұрғандай осы біздің тарихымызға қатысты ақтаңдақтарды жан-жақты ашқан ғылыми дәйекті деректі материалдары енгізілген. 90 көтеріліс туралы, оның алдындағы тоталитарлық жүйенің тарихи кезеңдері туралы, тіпті түпкі тарихымыз анау ертедегі Мырза Мұхаммед Хайдар Дулати туралы, Жалаңтөс Бақадыр туралы, Қожаберген Жырау туралы, Абылай хан туралы, Аңырақай шайқасы туралы, ертедегі 20-шы ғасырдың ұлы реформатор болған Ахмет Байтұрсынов бастаған Алаш шардақтылары туралы, сондай ақ өзінің жеке мынау Санжар Аспандияров туралы, Халел Арғынбаев туралы, Зорабек Темірбеков, Ісмет Кеңесбаев, Мұхамбетжан Әбдіхалықов, Тәжене Леу, Мұхамбетғали Сужиков, Алма Оразбаева, Халел Арғынбаев, Марат Мұқанов сияқты бертіндегі тұлғалар туралы да көптеген дүниелер енгізілген. Шоқан Уәлиханов, Спандияр Көбеев, Ғабит Мүсірепов, Дінмұхаммед Қонаев сияқты үлкен тұлғаларымыз туралы еңбектері осы 7 томдықтың ішінде түгелдей қамтылды. Енді мен бұл 7 томдық туралы сіздерге айтқан кезде бір
мәселені баса сіздердің назарларыңызға аударғым келеді. Осы жеті томдықтың алғы сөзін мәдениет және ақпарат министрі Мұхтар Абрарұлы Құлмұхамбет жазған. Ғұлама деген Манаш ағамыз туралы материалында былай деген екен: қашанда талантқа бай халқымызда ғалымдар аз болған емес, ғылыми қызметкерлер одан да көп. Ал ғұламалар сирек қана емес, некен сая мыңнан миллионнан біреу десе де болғандай. Мен үшін бүкіл ғұмырын ғылымға арнаған ғұламалар дегенде арғыда әл фараби, кешегіде әлкей марғұландар ой оралар болса, кейінгіде академик Манаш Қозыбаев келеді көз алдыма, деп кіріспе сөзді баға берген екен. Шын мәнінде де Манаш ағамыздың бұл еңбектері қазақ тарих ғылымының негізгі еңбектері болып қала бермек, және де ұрпақтан ұрпаққа тарай бермек. 2000 данамен мемлекеттік тапсырыспен шығарылған кітап қазір Қазақстанның түкпір-түкпіріндегі кітапханалардың барлығына, жоғары оқу орындарының кітапханаларына таратылды. Жалпы сол Манаш ағамыздың осы жеті томдығының шығуы бұл қазақ тарих ғылымындағы бір белесті жағдай деп бағалаймыз. Қазақ энциклопедиясында бірнеше жыл басшы болған Манаш ағамыз осы сол энциклопедияда да қазақ тарихының бірнеше томдығын шығарып, құнды дүниелерді халықтың қолына жеткізіп кеткен еді. Ағамыздың әруағының алдында тағзым етіп, мына тарих институтының ұсынысын министрлік қабылдап, осындай жеті томдық еңбегі оқырмандардың қолына тиді. Бұл үлкен сүйінішті хабар, құтты болсын дейміз. Екінші бір жаңалығымыз, биыл ұлы Абылай бабамыздың 300 жылдығы кең ауқымда тойланды. Көкшетауда үлкен Абылай және оның дәуірі атты ғылыми практикалық конференция өтті. Біз осы Абылай бабамызға, әлгі қазақтың сөзі бар, Абылайдың асында шаппағанда адам басында шаласында дейді. Сол Абылай хан бабамыздың туралы осы уақытқа дейін тарихи жазылған дүниелердің барлығын жинақтап, энциклопедияның міндеті осы уақытқа дейінгі жазылған дүниелерді жинақтау, соны оқырманның қолына түйіндеп, тұжырымдап жеткізу. Сондықтан да біз өз алдымызға мақсат етіп қойып, бұдан бұрын да өздеріңіз білесіздер, салалық энциклопедиялардың бірнешеуі шыққан, Абай бабамыз туралы Абай энциклопедиясы шығарылғанын білесіздер. Абай энциклопедиясының негізгі авторлары мемлекеттік сыйлықпен марапатталғанын естеріңізде болар. Одан кейін Атамұра баспасынан Мұхтар Омарханұлы әуезовтің тұлғалық энциклопедиясы жарық көрді. Өткен жылы Қанекеңнің 100 жылдығынан бері 13 жыл шықпай жатқан Қаныш Имантайұлы Сәтбаевтың энциклопедиясын біз шығардық. Биылғы жылы орыс тілінде Қаныш Сәтбаев энциклопедиясы жарық көрді. Ал енді ең биылғы жылғы біздің жобаларымыздың ішіндегі ең қомақтысы деп айтсақ болады, ол мынау менің қолымда тұрған Абылай хан энциклопедиясы. Бұл да өте құнды еңбек. Осында отырған Хангелді Махмұтұлынан бастап, жаңа келмей қалды Мәлік Айдар Асылбеков ағамыз, белгілі тарихшылардың көпшілігі, Меруерт Әбусейітова, Берекет Тәрбай, Зардыхан Қинаятұлы, Мәмбет Қойгердиев, Талас Омарбеков, Нәлижан Мұхамедханұлы, жалпы осы тарих саласында қызмет атқарып жүрген ғалымдардың атсалысуымен, әсіресе тарих және этнология институтының ғалымдарының көп бізге көмегі болды. Кеңес беруде де әртүрлі мақалаларды дайындауда да біз ылғи ақылдасып отырдық. Сонымен қатар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтынан да бірнеше ғалымдар Абылай туралы жырлар, Абылай туралы термелер, толғаулар, Абылай туралы әдеби шығармалар туралы мақалалар жазуға атсалысты. Жалпы Абылай хан энциклопедиясы осылайша жарық көрді. Абылай хан туралы Шоқанның, Міржат Дулатовтың, Абайдың, Сәбит Мұқановтың, Мұхтар Әуезовтің, Ермұхамбет Мұқановтың, президентіміз елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың,
Манаш Қозыбаева ағамыздың, Құрбанғали Халид тарихшы шежіресі, орыс тарихшысы Левшиннің, Бартольдтың шығыстанушы академик. Сол кісілердің Абылай туралы жазған пікірлері түйінделіп берілді. Және бұл энциклопедияның басты ерекшелігі Абылай өмір сүрген 18-ші ғасырда сол заман, сол дәуір, сол кезде Абылайдың арғы ата-бабалары, оның ата-бабаларының шежіресі, генеалогиялық шежіресі осы кітаптың ішінде міне берілді. Бұл Абылай атамыздың ұрпағы Шотаман Ыдырысұлы Уәлихановтың жеке мұрағатынан алынды. Абылайдың ата тегі Абылайға дейін генеалогиялық шежіре берілді. Сонымен қатар Абылайдың үрім бұтақтары, Абылайдың жау жүрек батырлары, Қаракерей Қабанбай, Қанжығалы Бөгенбай, Шапырақ Наурызбай, Шақшағұл Жәнібек, басқа да батырлар, билеріміз Төле би, Малай сары би, Қаз дауысты Қазбек би, Бұқар жырау. Сонымен қатар Абылай ханның ұстанған өмірлік мақсат мұраты жолында күрестіргізген ілгері кейінді елбасылары Шай Ахметов, Дінмұхамед Қонаев, Нұрсұлтан Назарбаев сияқты елбасылары осы кітапта ол кісілер туралы да деректер берілген. Сонымен қатар Абылай туралы қалам тартқан ғалымдар, жазушылар, зерттеушілердің барлығы қамтылды. Бір айта кететін жағдай, осы энциклопедияның басында біз осы өздеріңіз білесіздер, Абылай аңсаған азаттық деген елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың мақаласы барлық газеттерде жарияланған болатын, осы энциклопедияның басына бердік. Және де әрі-бергі дәуірден алып қараған кезде Шоқан Уәлихановтың Абылай мақаласын үш тілде аударып, қазақ, орысша және ағылшын тілінде осы кітаптың басына бердік. Сонымен қатар қазақтың даңқын асырған деген Манаш ағамыздың жаңа 7 томдық шығып отырған Манаш Қозыбаев ағамыздың Абылай туралы 280 жылдығында жасаған баяндамасынан соны ықшамдап осы кітаптың басына беріп отырмыз. Жалпы бұл энциклопедияның құнды тұстары өте көп, өздеріңіз танысасыздар. Осында бірнеше данасы алып келді. Егер журналистер танысам десе рұқсат, осына қазір осы залға алынып келді. Бір айта кететін кітаптың ерекшелігі Абылайдың мынау бүкіл қосымшалар берілген. Абылай ханның өмірі, мемлекеттік әскери қолбасылық және мемлекеттік қызметінің жылнамасы беріліп отыр. Бұл осы кітаптың өте бір құнды тұсы екендігін ерекше сіздерге ескертіп айтқым келеді. Екінші, Абылай ханның өмірі мен қызметіне байланысты негізгі әдебиеттер түгел жинақталды. Ол қазақ тілінде, қай тілде шықса да кітаптар, сон журнал жарияланымдары, сонан кейін газет жарияланымдары. Солардың барлығы да осы Абылай бабамыз туралы, Абылайдың өмірі туралы, ол кісінің тарихи тұлғасы туралы, ол кісі туралы жазылған әдеби шығармалар барлығы да осы кітапта жинақталып берілді. Энциклопедия авторлары көрсетілді. Жалпы осында осы кітапты құрастырушы топтың, ғылыми шығармашылық топтың жетекшісі 47 жыл біздің қазақ энциклопедиясында жұмыс істеп келе жатқан сонау Мұхамеджан Қаратаев ағамыздың кезінен бері, Манаш ағамыздың кезінде де жұмыс істеген Көбетай Нұрбейісов деген ағамыз отыр, Көбетай Әліпұлы осы залдың ішінде отырған болу керек ол кісі. Сонымен қатар жетекші мамандар Ғұсман Жандыбай, Кенжеғали Қошын Ноғай, басқа да біздің редакторларымыз белсене атсалысып осы Абылай хан энциклопедиясын шығаруға жан жақты өздерінің үлестерін қосты. Бұл енді біздің Абылай бабамыздың 300 жылдығына мәдениетті, өркениетті елдің жасаған бір сыйы деп білеміз. Ол кісінің алдындағы біздің қазақ халқының бүкіл жаңағы бір тағзымымыз деп түсінеміз. Бұл әрине тек қана Абылай туралы энциклопедия емес, қазақтың тарихы туралы энциклопедия деп бағалауға болатын еңбек. Сондықтан осындай
біздің қазақ энциклопедиясынан шыққан еңбектерді сіздерге таныстырып өттім. Болашақта да біз келер жылда Шоқан Шыңғысұлы Уәлиханов атындағы тарих және этнология институтының ұжымымен бірлесе тағы бірнеше жобаларды жүзеге асырсақ деген ойларымыз бар. Тыңдағандарыңызға рахмет. Құрметті әлеумет, жаңа біз бағыны құбылысты айтып жатырмыз ғой, Абылай құбылысы, Абылай құбылысы, Манеке құбылысы, құбылысы. Осы жерде Манекеге байланысты бір кішкентай айтайын деп тұрмын, мына ғалымның бақыты ол өзінің көзі тірісінде емес, меніңше неден озғаннан кейін шын ғалымның бақыты ашылады. Манекенің жеті томдығы шығуы, Манекеніне университеттің есімі берілуі, Манекені осы алматыдан ойып тұрып көпшенің аталуы, міне бұл ғалымның шын бақыты. Ал көзі тірісінде бәріміз сыйлымыз, бәріміз жақсымыз, бәріміз қонаққа барады, қонақ шақырады. Ал өмірде өткеннен кейін осындай құрметті танымалдылықтарға көтерілу, бұл енді құбылыстың құбылысы. Манекенің екінші құбылысы, Манекен екі мәрте мемлекеттік сыйлықтың иегері болды. Біріншісі мемлекеттік сыйлық, екіншісі президенттік бейбітшілік келісім сыйлығы. Қазір бұл президенттік сыйлық мемлекеттік сыйлық деген мәртебемен берілетін биылдан бастап. Демек Манеке біздің осы тәуелсіздіктің 10 жылдың ішінде өзінің адал еңбегімен, жанкештілігімен осындай биікке көтерілген бәрімізге үлгі, өнеге, бәрімізге бағдаршамдай тұлға. Сіздерді сол Манекенің әруағы жебей берсін дегім келеді. Ал енді азаматтар осы кітаптардың авторлары арамызда отыр, сол авторларға бір екі сөзден бес сөзден уақыт берсек, өздерінің ойларын, тұжырымын, қиналғанын, қуанғанын бізге жеткізсе. Мен бір сөзді мынау Қазан қаласында шыққан Восток Слендаш Қыпшақ Тырнақпын начале 15 века деген еңбектің авторы Қанат Тұлқарсұлы Өскенбайға берсем деймін. Ал Қанат саған келген журналистеріңіз реніш қалмасын деп мен екі ауыз сөз бәрі туралы орысша айтсам рұқсат берсеңіз. Книга, одна из книг, которая сегодня представлена вашему вниманию, посвящена истории средневекового Казахстана, истории средневекового государства на территории Казахстана. Автор этой книги называется «Восточный достопримечательности 13 в начале 15 века». Эта книга вышла в этом году, но это результат вот, долгих лет исследований, диссертационных, отдельных монографических исследований. Многие годы я проводил исследования по этой теме, и результатом этой темы как раз таки стала публикация данной монографии. Особо хочу отметить, что публикация этой монографии стала возможным благодаря во многом поддержке зарубежных коллег, которые проявили интерес к моим исследованиям, предложили сами, как говорится, свои услуги по изданию, распространению этой книги. Книга вышла в Республике Татарстан, в городе Казани, тиражом 500 экземпляров, распространяется там в России. Редактором этого издания является известный татарский исследователь истории Золотой Орды Ильнур Миргалиев. Рецензентом выступил наш коллега Вадим Винцарьевич Трипалов, доктор исторических наук, профессор Московского института российской истории. Что хочется сказать? Эта книга посвящена этнополитической истории средневекового Казахстана, приходу на территорию Казахстана тюрко-монгольских племен с востока, связанных с образованием Монгольской империи Чингисхана, завоеванием территории Казахстана, созданием на территории Казахстана монгольских улусов, дальнейшем образовании на территории Казахстана уже отдельных самостоятельных государств, таких как Ак-Орда, последующим Золотая Орда, Кок-Орда. Именно на базе государства Ак-Орда как раз-таки в 15 веке возникает, собственно, первое казахское национальное государство, казахское ханство. И Ак-Орда является именно прообразом и родоначальником, предшественником казахской государственности позднего Средневековья. Вкратце то, что хотел бы сказать об этой книге. И отдельно, конечно же, стоит отметить то, что выход этой книги, все эти исследования, связанные с этой темой, стали во многом благодаря, возможно, только благодаря тому, что в нашем институте,
многие годы поддерживает или оказывает всяческая помощь, поддержка исследованиям. Вот. В частности, в наше время, да, потому что директор Хамид Махмуд Чавжарный, большая помощь исследователям оказывается и со стороны администрации, со стороны государства, и со стороны правительства и министерства. Да? Но хочется также отметить, что сегодняшняя наша презентация совпала, представление нашей книги, да, совпало с выходом семитомного сочинения «Маш Каваш Кузбаева». В предисловии к своей книге я отметил, что мое становление как исследователь и вообще мой путь в науку стал возможен именно благодаря Маш Каваш Кузбаеву, который в 98 году, так скажем, поверил так, то, что я смогу этой темой заниматься, пригласил меня в институт, дал возможность учиться в аспирантуре, а потом в 2001 году, в конце 2001 года, незадолго до своей кончины. Да, он сказал, чтобы мы уже дальше работали. В 2002 году я уже поступил на работу. И поэтому как бы этот сегодняшнее событие, сегодняшнее совпадение, это большое, я думаю, не просто совпадение. Вот, это очень знаковое. Вот, я рад всех вас видеть. Большое спасибо. Келесі кітап Алаштың белгілі тұлғасы, біздің тарихымызда 20-шы ғасырдың басында өзіміздің қалдырған Райымжан Мәсіхов. Райымжан Мәсіховтың еңбектерін жинақтап, мынандай көлемде қолымызға тигізген Светлана Өдепқызы Смағұлова. Екінші ғасымдықтағы себебі бұның бірінші ғасымы 2001 жылы Маш Каваш Кузбаевтың ұсында естің кезінде сол кезеге арып көрген болатын арыс баспасына. Ал бұл 12 жылдан кейін қайтадан осы кітапты жаңартып толықтырып басып шығарып отырмыз. Негізінде Хамид Махмұтұлы айтып кетті, бұл 20-шы ғасырдың басында қазақ ұлт зиялыларының тілі сол кезде қазақтың жері, діні, ділі үшін күрескен бірден бір азамат, заңгер, алаш және алаш орда оның мүшесі болған Райымжан Мәсіховтың кітап өзінің жаңағы шығармалары жинағында бірінші жаңағы бас кетіп кезінде оны алғыс сөз ретінде өмір лайығын берді, толықтай жаңағы дүниеге келуі оның өмірден жаңағы соңғы алып кеткенге дейінгі аралықты толық қамтып, қазіргі осы соңғы кезде табылған деректі құжаттар мен бұрын қолданыста болмаған көптеген құжаттық материалдармен толықтырып, соның өмірінің кейбір құпия тұстарын ашуға тырыстық. Дегенмен жаңағы осы тұсаукесердің басында айтып кетті, бұл кісінің өмір жолдарынан құпия тұстары көп, қалай қандай жағдайда жаңағы қаза тапқаны белгісіз, бірақ та алдағы уақытта көптеген ізденістер мен арқасында бұл да құпия ашылады деген үміттеміз. Ал енді кітаптың ең маңызды негізгі бөлігі бұл жаңағы Райымжан Мәсіховтың өзінің 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басында шыққан еңбектері, яғни газет журналдарға жарияланған мақалалары. Бұрын бірінші басылымда бұл кісінің қайраткеріміздің еңбектері тек қана қазақ тілінде берілген болса, екінші басылымда осы еңбектерді бұл екі тілді жаңағы өзіміздің оқырмандарға қолданысын деген ниетпен екі тілде аударылып берілді. Алғы сөз де, мақалалары да, және ең соңында Райымжан Мәсіховтың өміріне қатысты құжаттық деректер берілді. Бұрын кітапқа енбеген Санкт-Петербург университетіне, Санкт-Петербургтегі маған құжаттарынан Мәскеуден табылған құжаттар тоқтастырылып отыр. Жалпы жаңа сөз басында осы айтып кеткен әке байланысы мен мынандай біріне айтқым келеді. Маш Кабашұлы Кузбаевқа байланысты осы Райымжан Мәсіховтың жаңағы өмір осы кітаптың шығуына да бірден бір себеп болған. Одан кейін сол Семей қаласында осы ұлт зиялыларына жаңағы көше беруге бірден бір
қолдау бергізген осы Алаш Қалашұлы. Сондықтан да оқысының бүгінгі жеті томдық кітабы біз үшін үлкен мәртебе деп ойлаймын. Оны осы уақыттарда әрбір жеке-жеке кітаппен жаңағы таба алмай қиналатын болсақ, енді осы жеті томмен біздің оқырмандар да, жоғары оқу орындары да, ізденуші ғалымдар да, ғалымдарымыздың бәрі толықтай қолданады деп ойлаймын. Жалпы бүгінгі беріліп отырған осы тұсаукесерге беріліп отырған кітаптардың бәрінің де өзінің тарихи құндылығы бар, өте маңызды кітаптар. Сондықтан да осындай келесі жылдарда осындай бізде жақсы кітаптар шығады, осындай тұсаукесерлердің әлі де қатары көп болып тұр. Рахмет сізге. Сондықтан әдептізіне де осы алаштану бағытында жемістігін бөгетуіне тілектеспіз. Анасып болса, алда да жаңа кітаптар шығарды деп отырмыз. Жақында біздің институт 13 кітапты шығаруға өтініш берді. Оның ішінде Светлана Одепқызының да келесі бір Алаштың қайраткері Кашын еңбектерінің жинағы бар. Сәтті болсын. Біз айттық, Қазақстан тарих ғылымынан бір жаңа бағыты дүние келіп жатыр. Ол ескерткіш тану деп аталады, памятник әбедене, осы туралы серім ескендір мәжгәрдің екі үшімізді айтып кеттім. Рахмет. Құрметті тау, осындай бір тұсау кешердің бәрімізді құттықтаймын. Біз кітаптан өмірге келді. Енді мен атайын деп едім, мына біздің этнология бөлімінде тек қана мына дәстүрлі мәдениет емес, оған қоса тағы ерекше салалар дамып келе жатыр. Солардың біреуі мына қазақтың ескерткіштаны. Қазақтың ескерткіштаны деген бұл үш бағыттың арасында дамыған этноархитектура, этноархеология және дәстүрлі этнография арасында жаңа сала. Өздеріңіз білесіз, мына Қазақстанның жері өте үлкен, ауқымды. Әрі ауданда мына халықтың ескерткіштері бар. Мысалы, айтайық, мына Қазақстан жерінде мына ең жақсы дамыған, шоғырланған, пайда болған мына көне зираттар. Біз діни жерлеу архитектурасы дейміз. Қазақстан жерінде 100 мыңнан аса мына осындай ескерткіштер бар. Оларға қоса мына қоныстану жүйесіне қатысты ескі қыстаулар, кешендер көп. Әр ауданда Қазақстанда осындай ескерткіштер бар. Үшінші сала бұл араб графика жазылған эпиграфикалық ескерткіштер. Құлтастар, самарқандтастар, көптастар. Бұл біздің мәдениетіміздің үлкен байлығы. Бірақ қазіргі жағдайда бізде мына ескерткіштану саласында тек қана бірнеше көрнекті ескерткіштер зерттелінеді, халыққа келтіретін жұмыстар тек қана сол осы ескерткіштерде жүргізіледі. Айталық мысалы, Қожа Ахмет Ясауи кешені, Айша Бибі тағы басқа. Бірақ мына қазақтың ескерткіштері артта қалды. Сондықтан біз мына қазақ тарихына қатысты 15-ші ғасыр мен 20-ші ғасыр басындағы ескерткіштерге аса көңіл бөліп жатырмыз. Енді қазір біздің ойымызша мына бізде көп жастар археологияға бара жатыр. Археологияның қазір даму енді ерекшеліктері бар. Археология деген қазір технологиялық ғылымға дамып бара жатыр. Біраз жұмыстар тек қана сол алтын іздеуге байланысты. Сондықтан біз мына қазаққа қатысты ескерткіштер зерттеуге мына жастарды шақырамыз. Біздің мына университеттерде, институттарда осы саланы дамытуымыз керек. Біз мына жастарды дайындауымыз керек қазір. Бұл сала енді тек қана Қазақстанда емес, бүкіл әлемде басқа елдерде дамыған этноархеология деген. Сондықтан
бұл саланы біз дамытуымыз керек. Бұл кітап енді ұжымдық еңбек, екі симпозиумды өткіздік. Енді үмітіміз бар, ары қарай бұл сала дамиды деп. Рахмет. Секретарьдің еңбектерінің деген сұраныс жоғары. Мен жақта бізге хат келіп жатыр. Секретарьдің еңбектерін берсеңіздер деп. Ары секретарьдің еңбектерін алып берсін. Бұл бір кітаптың тиражы аз. Сонымен 500 экземпляр. Келесі сөзді осы тарихтың ресми методы өзіңізге еңбектерін. Бұл еңбектің ерекшелігі бұның авторы Саттар Мәжитов. Еңбекті бейіп негіліккен шешесінің рухына бақыштаған екен. Бұл енді адамның анасына арнап кезінді, орысын аттарғаны бір көрінісі ғой. Тәғарин де оны ешқашанды өте елмен, бір адам көңілімен осындай ақ кітабын барнаған екесін. Рахмет, сәке өзіңе екшіп қалысы дейтсен. Сөйлім екпөй дебетім. Оған енді жалпы бүгін жолдың қортынысы ғой. 2013 жылы шыққан кітаптарды тарихи этнология институты бүгін жария етіп жатыр. Оның ішінде көріп отырсыздар қандай соңды, қызықты, сал-салалы еңбектер айтылып жатыр осы жерде аталып. Әрине, қанекең айтқандай, тарихтың моторы теориясы, методологиясы. Өйткені әртүрлі мәселені зерттеуге болады, бірақ оны бастау үшін ол жұмысты ең алдымен методология өте қажет. Кейде біз айтып жатамыз, ой, адамның еңбегі дұрыс емес екен, анау дұрыс кітап жазбапты деп. Ол неден туындайды, ондай ой жазды. Ең алдымен осы теорияны кейде мынау фактажды біз екеуін дұрыс байланыстырмаймыз. Бұндай еңбек жазу оңай нәрсе емес әрине. Сонау 80 жылдардың аяғында тарих институтына келгенде осы Манаш ағамыз үш ашайып мені аспирант қабылдаған. Сол кезден бастап, мен салтанат әмірға жазып отырмын осы жерде. Ол кісі жақсы біледі, мен бастап тарихтың сол институттары. Сол ең алдымен осы теориямен шығылған. Ол өте қиын нәрсе. Әдісінің мәселесі, жалпы тарихи әдісте ол сан түрлі болады. Әсіресе мынау нарықтық жағдайда. Өйткені нарықтық жағдайда әркім тарих туралы бірдемені жазып кеткісі келеді. Бірақ оның жазып кеткенінің құны қаншалық? Жаңа айтып жатырмыз, мен Манашаған еңбектер. Өйткені оның барлығы ең алдымен осы тарихты зерттеу методологиясына өте мықты бейімделген Манашаған еңбектер. Тіпті кейде публицистикалық еңбегінің өзінің анау жолдарының арасына кәдімгідей тарихтың тағылымы, жалпы өмірдің тәжірибесі көрініп тұрады. Неліктен? Өйткені оның артында тұрған үлкен білім бар. Үлкен нәтижелер бар, тәжірибе, білім, өмір. Сондықтан мынау жаһандану заманында теория мен методологияға үлкен мән неге береміз? Біз көбінесе қазір нарыққа бейімделіп, соның салдарымен көбінесе біз соның тәлкегінде жүрген адамбыз. Өйткені біз көбінесе ақпаратпен айналысамыз. Ақпарат саналы болып келеді, әртүрлі келеді. Ал оны жүйелеу үшін маман болу керексің. Маман болу үшін өз кәсібіңді білу керексің, өз мамандығыңды білу керексің. Әрине, бұны мысалы қазір білімнің орнына көрінісі бізді білім саласы неге ақсаңдырып жатыр, ғылым саласы неге ақсаңдырып жатыр. Өйткені біз көрінісі ақпаратпен айналысып, адам намыс депті, мен мынандай фактіні таптым, архивтен бүйттім дейміз. Ал оның барлығын түйіндіріп, бір кітап шығару, бір мақаланың өзін жазып кету өте қиын нәрсе. Неге жаңа орта ғасырлық еңбектерге біз үлкен мән беріп жатырмыз? Орта ғасырлық деректі зерттеу үшін бәленбай жыл қажет. Клавдий Антоновна Пищугина 40 жыл бойы міне осы Ақ орданың тарихын жазып келді. Осы күнде өте қиын мәселе. Көні деректің адам бір жолынан мәлімет алып, ол оңай нәрсе. Бұлай жазылған деп айта салады кейбір тарихшылар. Ал оны тарихқа айналу, тарихтың ақиқатын айту үшін оны үлкен тәжірибе керек. Ғылыми тәжірибе. Сондықтан бұл кітаптың бастамасына себеп болған өзі Қангелді Махмұтұлы кіріспе сөзін жазды бұл кісі. Сол басында айтып кетеді, бұл кісі бүгінгі таңда осы теория мен методология бізге өте қажет болған бар. Ал екіншіден
Нау, бұл кітаптың сарапшысы өте дағынды, өте осы күнде бір, мен ойлаймын, өз орнында келе жатқан бір азамат, бұл осы Қайрат Шәкәрімұлы әлімдасын. Өйткені ол сарапшы, сараптамашысы осы кітаптың осы Қайрат әлімдасын. Ал жалпы кезінде Кеңес Нұрпейіс ағамыз айтады. Мынау, енді менде экс-директор болған адамым ғой. Сол директордың жұмыстары шыққан кезде айтып жүреді. Ол кезде Мараша көп жұмысқа болды. Бұл директорлардың жұмыстарының барлығы осы институттың қызметкерлерінің, нәтижелерінің қорытындысы. Өте дұрыс айтылған сөз. Концентрированное выражение тех результатов, которые сделаны сотрудниками института прежде всего, деп Кеңес ағамыз айтты. Өйткені ол неге? Сонау жаңа айтып жатырмыз, көне заманнан бастап Назарбаевқа дейін директор біліп отыру керек ситуацияда. Ол бір адам қолына тұрып қиын нәрсе оны барын жазу үшін. Ал бірақ үлкен деңгейде жазу үшін әрине ол үшін мынау кеңесіп отырып, әр маманмен ақылдасты. Осы жерде міне Бейли ағамыз отыр, Бейли Алиев профессор, Жұлдыз Абылқожин отыр профессор, мен Сера Қажығали профессор отыр. Тағы да басқа үлкен-үлкен біздің ғалымдарымыз, жастар ғалымдардың еңбегіне біз қайта-қайта үңіліп, соның ішінен бір мәліметті қарап, іздестіріп, соның нәтижесінде ғана жазамыз еңбектерімізді. Анау кеңесіп отырғандай боласың, кейде тікелей сөйлеспесең де еңбегіне қарап ақылдасасың. Сондықтан әрине мынау теориялық еңбектерді жазу үшін өте үлкен қабілеттілік керек. Мен оны жақсы түсінемін. Бұл жалпы шолу деп айтуға болады. Кітап негізінде үш бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімі жалпы теориялық, методологиялық мынау негіздері тарихы. Ал екінші, мынау ескі мәселелерге жаңаша көзқарас деп аталады екінші бөлімі. Өйткені бізде сол кеңес ағымындау, сол жаңағы ортағасық тарихындау, тағы да сондаған мәселелер бар, кейде біз үш тарихшы қосылып, үшеуміз келісе алмай қалатын жағдай бар. Вот сол жағдайда қалай болу керек, әсіресе жастар қалай зерттеу керек бұл мәселені деген мынау ұстаныммен сол қағидаға сүйеніп отырып осы бөлімді жаздым, екінші бөлім. Ал үшінші бөлімі тәуелсіз Қазақстан тарихына арналған. Жалпы тәуелсіз Қазақстан тарихын істегеніміз не ол? Бүгінгі күннің тарихы. Бүгінгі күнді жазу өте қиын, бірақ кейде бізде қайта-қайта міне жоғарыдан хаттар түсіп жатады, ал стратегия шықты, мынау стратегия шықты, соған бірдемелеріңді беріңдер, мақалаларыңды жазыңдар дейді. Вот сонда міне әсіресе жастарға мынау қиын бір жағдай туады. Соларға бір бағыт беру үшін әдейі мысал ретінде кейбір өзімнің зерттеулерімді соған кіргізіп отырмын сол бөлімді. Ал енді жалпы айтқанда бәрін айт та бүгін айт дейді. Кітап орысша жазылғаннан кейін сәл орысша да жалғастырайық. Вообще, конечно, обязательно проблема теории и методологии очень сложно, вы сами прекрасно понимаете. Это надо учитывать мировой опыт, отечественный опыт, региональный опыт. Вот мы только что, вот я утром приехал с Северного Казахстана. Вы знаете, вот у нас институт проводит очень большую сейчас работу. Вот больше месяца все сотрудники почти института побывали в каких только регионах Казахстана не были. И собирали материалы, очень много материалов по устной народной историологии. Вот. У людей, которые еще маломальски хотя бы помнят про прошлую историю, знают легенды, сказки, былины и так далее. И вы знаете, как трудно было даже мне, вот, с моим опытом вроде бы, да, 25-летним опытом в науке, вот, было очень трудно работать. Потому что прежде всего нужно, оказывается, знать теорию проблемы. Методологию, подходы надо знать. Иногда автора надо за эти 3 часа беседы суметь так раскрыть, чтобы он тебе такие нюансы рассказал. Вот, например, вот в этот раз я про Кенесары Касымова узнал очень интересную одну легенду, я привез, да, вот, байку точнее, может быть, вот, о том, как вот он брал Орскую крепость, как он омусульманивал вот, русских, там казаков, понимаете, вот, в районе Орской крепости. И там он такие интересные вещи, этот информатор рассказывал, вот, которые в наших исследованиях этого во всяком случае нет. Поэтому я считаю, что, конечно, вот, очень важно сегодня, что наша презентация трудов нашего института проходит на казахта сөз болдой, өлі риза болмай, тірі баймай деген. Да не будет здравствовать тот,
который не упомянет, так сказать, того, кто ушел. Поэтому сегодня вот семитомник Манаша Кабашевича, да, вот моей монографии как раз там специальный раздел посвящен историософии независимого Казахстана. Ведь, по сути, Манаш Кабашевич является основоположником историософии независимого Казахстана. Потому что мы тогда, на тот момент, не имели опыта того, как писать историю независимого Казахстана в независимых условиях. И это вот тяжелая ноша, очень тяжелая ноша, вот она была вот буквально погружена на плечи Манаша Кабашевича и сотрудников института тоже. Поэтому, конечно же, вот то, что я бы, это может быть не 7, уже 14 томов должно выйти, было к этому дню, понимаете? Потому что его наследие огромное. Оно действительно представляет не только энциклопедический или же просто научный интерес, оно представляет мировой интерес, понимаете? Вот только что наш директор сказал, что положение моей монографии многие написаны на основе мирового опыта, моих поездок и так далее по миру. Ведь где бы, куда ни поедешь, там всегда знают о Манаше Кабашевиче и о его трудах. А недавно вот мы вспоминали о его работе «Казахстан. Арсенал фронта» во время кузыбаевских чтений Петропавловска. И вот я даже сделал предложение перевести эту книгу на казахский язык, понимаете? А вот «Жылдызурмен» и она «Өркенеджане Олткутарын» перевести на русский язык. Потому что это такие книги, которые носят вот вековой характер, тысячелетний характер. Это назидание потомкам, которые будут жить через тысячи. Я знаю, что каждый труд, который сегодня был презентован, имеет право на такую долгую жизнь. И тем более накануне Нового года мы встречаемся. Вот, поэтому я желаю всем авторам, всем, кто здесь сидит, вот, хорошо встретить Новый год и новых трудов. И в то же время, так сказать, чтобы было продолжение этих трудов. Потому что каждый труд, он же, это есть только концентрат своеобразный, да, из него можно еще 15 минимум написать. Я желаю, чтобы вы это сделали. Спасибо. Оны өзінің кітабында да жазып кеткен екен ақай инспекторлары. Ел жеттің бағы оның жары деген. Ал енді біздің арамызда Манекенің бағы сарапамыз отыр. Сарапамыз енді дұрыссыз айтпай болмайды. Сәйкесе дұрыстап көрдіңді жаңа микрофон. Сондықтан енді еңбекке өте бір өзінің бір сондай зор ынтасы болды. Өзі бір енді елден осы қалай айты болды. Алла тағаларын берген бір несі? Қасиеті несі бір? Сие құлайдың бір. Сосын, мынау. Солай жаратылған енді өз осындай бір еңбекке етіп, бағатталып. Жас кезінен сол өзі әлі жазып кетті ғой, нелерінде жазып кетті, ауызша да айтып жүрді. Жас кезінен осы білем оқу, білу, сол соған талпынып, сол білсем екен, жазсам екен, көрсем екен деген өзінің бір толып отқан мақсаттары болды. Қолынан келгенше орындап кетті ғой, өзің ана жұлдызыңмен деген кітапта айтып кетеді. Ең алдыңғы сөзі, мен келемін, мен келемін, асығып берерімді, мен келемін, мен келемін асығып, орта жалда
қаламын ба деп шашылып, а? Орта жолда қаламын ба деп шашылып, берерімді елге беріп, халыққа кеткім келет, толығына ашылып ішті. Осы қадиғасын ұстап кетті, осының бәрін өзі істеп кетті. Алла тағала сездірдеу дейм, өмірі қысқа болып, сол кететін білдірдеу дейм, осы соңғы жылдары істегеннің бәрі қайдымы ақтық істеп атқан іс сияқты болды. Семьяда болсын, еңбекте болсын, ғылымда болсын, жолдастарының арасында бәрімен қоштасқан сияқты болды. Оны артынан осы қарап отырып, өзіміз зерттеп ойлансақ, соның бәрі қоштасу екен. Енді кеткеннен кейін әрине бізге өте қиын болды. Өзі жарты сағатта айығып қалдым поликлиникаға барып, кетуде өте солай ешкім ойлаған жоқ. Сол күні кімнің докторскийінің защитасы болу керек кім еді? Сіздер институтта қазір кәсіпкер кетіп қалды ғой. Соның защитасы болатын күн еді ғой, қайтыс болып кетті. Қалидуллина доктор сөйледі. Мысалы енді ол кетем деп ойлаған жоқ қой, кішкене жөтеліп жүрмін, врашқа қаралайын деп барған адам кетіп қалды. Енді оны мен айтайын дегенім, мына ол кісі кеткелі мына өзінің қызметкерлеріне институтта, институт қандай, бізбен бірге олар бәрі де қайғырды. Шын жүректен айтамын, бәріңізге де алғыс айтамын. Қайғырмаған қалдағы шығар, қазақ халқы халық қайғырды, оның ішінде осы тарих институтының бәрі ұжымы бізбен бірге жыласып, бірге жүріп, бәрін істесіп, көмектесті. Мың да бір рахмет көп сөйлеймін. Кейін енді еңбектерін шығаруға нетуге артта үкіметімізге де ол талай жерде айтып жүрмін ғой, үкімет бұл кезде академия бар, академияны оқып тараған жоқ. Академия ұсынып үкіметке осы кісінің аты аталып қалу керек, қандай ұсыныстарын бәрін жазып, сол үкімет онда Иманғали Нұрғалиұлы Тасмағамбетов басқаратын, сол кісі әйтеуір кеткенше басқадан бейінде өшеді. Сол мені шығарып кетті. Солтүстік Қазақстан университеті атылып берілді, оны білесіздер. Көше, сосын Қостанайда бір мектеп, тағы да еңбектері шықсын деген нелер бар еді, енді оларды тура нету керек жоқ қой, бәрі істеліп жатты ғой. Сол аты аталып осы күнге дейін ол кісі кеткен жоқ сияқты. Өйткені мына артынан еңбегі қалса да, несі қалса да, ол қолданбаса, ол ешкім оны пайдаланбаса, оның несі қасиеті жоқ. Ол кәдімгі жатқан жайы бір сияқты болды. Ал енді осы қазір қолданып, әрігін еңбегін ары қарай жалғастырып, осы нетіп жатқанда біз өте ризамыз. Бүкіл ауыл жұртына өткені қай неде болса да, бәрі де қолданады, ары қарай сол кісінің айтқан ойларын, нелерін ары қарай жалғастырып жатыр.